Бүгін тегін оқуға грант алған сарбаздардың тізімі шықты. 18 мыңға жуық әскери қызметші 1,5 мың білім грантына таласқан. Ал келер жылдан бастап әскерден соң оқуға түсу талаптары қиындамақ. Сарбаздар ОБТ тапсыруға міндеттелеме. Маржан Жұмабай біліп келді. Әскерден қайтуларына 10 күн қалған бұл сарбаздар күзгі грант үшін бақ сынаған. Бөлімдегі 42 жауынгердің 11-і жоғарғы оқу орнына сертификат ұтып алыпты. Соның бірі Айдар Ертуғанов. Ол максималды 750 балдан 698 жинап, ең жоғары көрсеткішке жеткен. Оқуға түсу үшін ең біріншіден әскери дайындықтардан жақсы жағынан көрсетіп, өз-өзімді осы балдарды жинадым мен. Мен бірінші аграрка, КазГУ, ЮНУ таңдаған болатын. Сол мен агрархиге өзім балым жетіп түсіп отырмын. Жақсы мүмкіндік. Бұл қалай айтсам болады, мысалы, отан алдындағы борышыңды өтейсің. Еще этот осы сертификат алып оқуға деген жақсы маман иесі болуға деген жолың ашылады. Жоғары оқу орындағы тегін білімге көктемгі және күзгі шақырымдағы сарбаздардың барлығы қатысады. Осылайша 1500-ден жылына 2 рет грант бөлінеді. Согласно плану боевой подготовки учебной деятельности выставляются оценки по предметному обучению. Это строевая подготовка, государственная правовая подготовка, общий воинский устав. Получается, проводятся занятия, выставляются оценки. Далее, в конце года проводится итоговая проверка, доводится общий рейтинг. И в конце года проводится уже отбор, кто будет поступать в высшее учебное заведение. Қазір сертификат пен оқуға түсетіндерге стипендия берілмейді, тегін жатақханада да тұра алмайды. Бірақ келер жылдан сарбаздар толыққанды грантқа ие болады. Тесінше оқуға түсу де қиындайды. Биыл 5 мамыр күні заңға қол қойылды. Сол заңда енді грант берілетін болды. Сертификат емес, грант. Келер жылдан бастап 2 пән қосылайын деп отыр. Өзінің таңдау мамандығы бойынша дайындалып, 2 пәнді ғана тапсырады. 5 пән емес, ұлттық бірыңғай тест сияқты. Ол грантпен Қазақстандағы таңдаған жоғарғы оқу орындарына түсіп, тегін 4 жыл бойы жаңағыдай айтқанда оқып, жатақханадан тегін орын алып. Осылайша армияға қабылданатын 40 мыңға жуық сарбаздың 3 мыңы жыл сайын әскерден соң жоғарғы оқу орнына грант егер атаналады. Ал университетке түскендердің 30% әскери оқу орындарын таңдайды екен. Маржан Жұмабай, Виктор Жегерес, Атамекен Бизнес.